Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Кызыдар. Ал бүгін деген біз шахта жасаймыз. Кеттік. Ал енді шахтамыз осылай өзіміз белгілеп қоямыз. Бізге мынандай блоктар керек. Бедрок, саты, команд блок, кнопка, факел и сосын керек болып қалар мына. Ал бастаймыз қазуды. Өзімізге белгілі бір шаманы кесіп аламыз. Блоктап аламыз, алып аламыз. Осындай шама кітті аяқ болса да бәрі өзіме ұнайды. Көп керек емес маған сенен тек. Ғашық болып қалдым саған кенеттей. Керек тек қасымда бол, әрекет ет, әрекетке. Бәрі бет берді, әрекет бетті. Жиырма, жиырма. Міне, жасап болды. Ал енді біз деген мына ортасын өлшеп алуымыз керек. Міне, мына шеттен, короче, мына шеттен мына шетке дейінгі аралықты өлшеп алуымыз керек. Ал мына сатыны қойып қоямыз өйстіп. Өйстіп мінекей. Ал өлшеп аламыз. Міне. Енді мына шетті өлшеп алуымыз керек. Өйстіп міне, осы жерге шейін өлшеп алуымыз керек, достар. Әне, 15, 11, 3, жоқ, қара, былай айтайық, 1511, 3, 8. Соны жазып аламыз. 1511, 3, 8. Мына координатын көріп тұрық. Соны жазып алуымыз керек. Ал мына шетке бүйтеміз. Мына команданы өйстіп қоямыз. Мына жаққа мына команданы өйстіп қоямыз. Өйстіп мына команданың ішіне кіреміз да, бүйтіп жазамыз. Fill. Бағана жазамыз 1508, 1, 11. И сосын өстеміз да, қайтадан 15, 1511, 3, 8. Ана өлшеп алған командаларымызды жазамыз бірге. Сосын мына жерге не, диамон бүйтеміз де, блок осылай жазамыз. Өстеміз. Міне. Осылай шығып кетті, достар. Осыны сындырып аламыз. Сосын керегімізге жаратамыз ғой. Қасына сандық қойып алып алуымызға болады. Ал мына екінші командаға дәл солай жазамыз. Fill 1508, 1, 11, 1511, 3, 8. Мына жаққа айыр деп қоямыз. И сосын бүйтеміз де, жағамыз да. Міне, жоқ қылып жібереді, достар, көрдіңіздер ма? Жоқ қылып жібереді. Міне, алып көрейік. Бар, жоқ, бар, жоқ, бар. Достар, енді бұдан өйстіп не істеуімізге болады? Сындырып-сындырып аламыз да. Выживание да, егер сындырып алуға да болады. Сосын мына басамыз да, сосын қайтадан қалпына келтіреміз да. Жоқ қылатын кезде өйстіп тұзақ қылуға да болады. Осы жерге тұзақ қылып, мобтарға тұзақ қылуға болады. Әдемі кетеді сол кезде. Ал достар, сіздермен бір болған мен, Кызыдар. Сау болыңыздар.